Астанада Корей халқының тарихынан сыр шертетін көрмеді. Ел ордалықтар назарына әдеттегідей, жібекте бейнеленген пейзаж емес, әр жастағы адамдар сүреттелген туындылар сұнылма. Кореяның Джунг Соп, Донг Юк Ким, Сеок Сосынды қазіргі заманғы сүрешілердің қолданған үрдісімен жанры және техникасы өзгеше. Олар қуанышты, мұңлы, жас және кәрі адамдарды бейнелеу арқылы осыдан 77 жыл бұрын Орталық Азияға жер аударылған Корей халқының қилы тағдырын жеткізуге тырысқан. 48 туынды оңтүстік Кореядан әкелінсе, өзге 3 картина қазақстандық сүретшілердің еңбегі. Белый Рояль арт галереясында дәл осы өнер ордасының бұрынғы басшысы, әрі негізін қалаушы Қарлығаш Чубакованы еске алуға арналған көрмеді. Көрмеде бүгінде ел арасында кеңінен танылған белсенді сүретшілердің еңбектері қойылған. Сүрет өнеріне өлшеусіз үлес қосқан халық жанашыры жайлы елеулі естеліктер мен сусындағыңыз келсе, көрмеге қонақ болыңыз. Бұл жерде сүретшілер одағы, Евросоюз дизайнерлер одағының мүшелері, көптеген жүлделердің иегерлері елімізге танымал осы қазақ елінің өнеріне бір өзінің үлесін қосып жүрген сүретшілердің туындылары ұсынылады. Осы Белый Рояль галереясындағы көрме өте жоғарғы деңгейде өтіп жатыр. Осы өнерсүйер қауымды қызығушылық танытып, келіп көрулеріне болады және әрқашан біздің есігіміз ашық. Мемлекеттік те коммерциялық емес. Вернисаж ағарту және мәдени мекемесінде кескіндеме, мүсін, сәндік қолданбалы өнер және анималистік жанрдағы фотосүрет туындыларынан құралған жергілікті сүрешілер мен фотографтардың бірлескен көрмесі өтеді. Анималистік жанр графикадағы, кескіндемедегі, мүсіндегі жан-жануарлар бейнеленетін ерекше мәнер. Анималист сүрешілердің шығармашылығы жануарлар дүниесіндегі терең білімділігімен қатар тірі табиғат пен адам өмірінің байланысын, жануарларды әсем кейіпте көрерменге жеткізу талпынысына толы. Невзоровтар отбасы атындағы Шығыс Қазақстан облыстық бейнелеу өнерінің мұражайы көрермендерді күнделікті өткізілетін экспозицияны тамашалауға шақырады. Көрмеде Қазақстанның 19-20 ғасырдағы бейнелеу өнері үлгілері мен Батыс Еуропа сурет өнерінің 16-19 ғасыр аралығын қамтитын туындылары және 18-20 ғасырдағы орыс суретшілерінің шығармалары қойылған. Сондай-ақ сол замандардан жеткен фарфор бұйымдарын да осы көрмеден көре аласыздар. Невзоровтар отбасы атындағы Шығыс Қазақстан облыстық бейнелеу өнерінің мұражайында Павлодар қаласы сүрешілер одағымен бірлесе отырып, павлодарлық сүрешілер шығармаларының көрмесі ұйымдастырылмақ. Жергілікті көрермендерге алыс аймақ сүрешілерінің еңбектерін тамашалау мүмкіндігі тигелі тұр. Олай болса, қылғалам шеберлерінің үздік туындыларын тамашалап, рухани ләззат алыңыз. Құрметті қостанайлықтар мен қала қонақтары, мәдениет және демалыс паркі әр сенбі сайын көңілді би кешіне шақырады. Мұндай жас талғамайтын жайлы орын әрбір келушіні рухани ләззатқа бөлемек. Сіз деген әуен, әр кезеңге тән стиль дәл осы алаңда салтанат құрмақ. Әуездендер мен жалынды би кешінен қалыс қалмаңыз. Қостанай қаласында ерекше мұражай ашылды. Жеңіс саябағында орналасқан ашық аспан астындағы көрмеге Ұлы Отан соғысында пайдаланылған Т-34 танкісі, Катюша секілді аңызға айналған артиллериялық қондырғылар қойылған. Азаматтық соғыс тұсында құрастырылған көне көліктер де көпшіліктің назарына ұсынылады. Мұражайға қойылған ең көне экспонаттардың бірі осы Остин әскери техникасы. Алғаш рет ашылған мұражай қостанайлықтар үшін тарихи естелік, таптырмас жәдігер. Әсіресе жас ұрпақты әскери патриоттық рухта тәрбиелеу жолында бұл жердің орны бөлек.